кеш құрмет құрметті көрермен қауым әлем бойынша төрт мыңнан астам адамды жер қойнауына аттандырып африкадан шығып америка мен еуропаға дейін жеткен эбола вирусы біздің елге де қауіпті ме Күніге кеше одақтас мемлекет белоруссиямен шекаралас жатқан польшада да осы ауруға шалдыққан адам тіркеліп отыр осы орайда мемлекетіміздің қауіпсіздігіне сайп келгенде сіз бен біздің өмірімізге қауіп төндіріп отырған індетке қарсы тұруға отандық дәрігерлер дайын ба деген сауал туары заңды бұл сұраққа жауап алу үшін біз еліміздің бас санитарлық дәрігері жандарбек бекшин Мұрзаны студиямызға шақырдық жандарбек мұхтарұлы студиямызға қош келдіңіз сәлеметсізб сонымен эбола вирусына шалдыққан адамның ел аумағына кіріп кету қаупі бар ма қазір әрине қазіргі ә, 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 таңда өздеріңіз көрі отырсыздар қандай қарым қатынастарымыз Қа ә, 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 бар аралық осындай біздің көп елдермен өтініштеріміз бар қарым қатынастарымыз бар сондықтан әрине мүмкіндік бар мүмкіндік болмаса біз осындай қазіргі таңда алдын ала шараларын жүргізбеуші едік yeah. қазіргі таңда елімізде ә, осы ә, кешен түрде жоспар жоспар ә, бекітілді mm -hmm. сол ә, өкілетті органдармен бірге өзара іс қимыл жасап отырмыз ә, мысалы ә, қазір біз ә, сыртқы істер министрлігімен ә, барлық осы біздің шетелге шығып жатқан ең біріншіден осы қолайсыз елдерге бара жатқан отандастарымызды мониторингке алып жатырмыз екіншіден ә, көптеген ә, туристер және де жұмыс бабымен бабыменкел ә, жолаушылар келеді ә, сол ә, виза, виза, мем, виза берген кезде олар да әрине ә, мониторингке алып отыр сосын ә, екіншіден ә, бізде елімізде көптеген мынандай халықаралық деңгейде конференциялар жиналыстар өткізіп жатыр көптеген шаралар сондықтан біз осы ө, сыртқы істер министрлігімен осындай келісімге келдік ең біріншіден алдын ала ө, біз шақырып жатқан елдер, елдердің тізімдерін біз қа, қарап ө, оларды мысалы бақылауға аламыз осындай ө, сыртқы істер министрлігімен өзара іс қимыл жұмыстарымызды жасап жатрмыз екіншіден ә, білім және ғылым министрлігімізді алсақ олардан да біз осындай ақпарат алдық ә, біздің елімізде қазір таңда осы қолайсыз елдерден студенттер оқымайды ә, біздің ә, мысалы ә, әріптестеріміздің деректері бойынша ресей, ресейде төрт төр жүзден астам студенттер бар әрине ә, біздің жұмысымыз сондықтан жеңілдетіп жатыр үшіншіден ә, ә, бізде қазір ә, қазіргі таңда біз мысалы ә, ә, үкімет үйде осылай келістік шекара ә, қызметкерлерімен ең ә, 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 қиын мәселе қазіргі таңда ол мынау транзитпен келетін жолаушылар ә, ә, біз мысалы ә, ә, мына қолайсыз елдерде болып Ә, ертеңіне олар басқа мемлекеттен бізге келу, келуі мүмкін бұл мәселені бұл, біз былай шештік ә, біздің шекара қызметкерлері ә, пограничный контроль жасап жатқан кезде сонда ә, паспортта ә, не ә, виза, визаларын қарайды визаларын қарайды ә, өткен үш аптаның арасында мынау қолай, қолайсыз елдерде болған жолаушылар ә, олар ә, біздің ә, медицина қызметкерлерін эпидемиологтардың қолына түседі олардың ең басты мәсе, мақсаты ә, болғандығын анықтау олардың контакттарын анықтау және де оларды жалпы ә, бірінші ә, медициналық қараудан өткізу және де оны оған медициналық бақылау жүргізу үшін эпидемиологиялық бақылау үшін, оның толық контактыларын алу ең біріншіден үй жайын, жұмыс мекен жайын және де осы контакт телефондарын алу осындай арқылы осындай іс арқылы біз бұл мәселені шешіп отырмыз сондықтан әрине басқа да жұмыс жасап жатырмыз ол біздің өзара іс қимыл жасап жатырмыз ол біздің аумақтық денсаулық сақтау саласындағы істеп жатқан мекемелер олармен және де диагностика мәселесін шешіп отырмыз қазіргі таңда мен айтқым келеді біздің ә, отандастарымызда елде қазір ә, диагностика эболаға ә, ә, арналған диагностикум бар Үху. бар ә, сондықтан біздің лабораториямыз диагностика жұмысын жасауын даяр диагностикалық орталықтар қайда ә, диагностикалық орталықтар алматыда астанада сосын ә, біздің ә, басқа да алгоритмін облыс, ә? облыс орталықтарында бар ма облыс орталықтарында бар біздің Ө, барлық облыс орталықтарында біздің облыстық ә, аса қауіпті ә, лабораториялар лабораторияларымыз бар ә, келген кезде біздің ә, осы ә, аса карантиндік ә, ә, заноздық инфекцияларының ә, центрдің ә, мамандары сол облыстарға шығады Ө, біздің облыстық сараптама орталықтарының базасында ә, керек диагностикасын жа жасайды неге десеңіз мынандай диагностика біздің елде ә, алматыға астанаға тасу -та өте қиын сосын арнайы біздің ә, ә, специ ә, мамандарымыз карантиндік ә, ә, аса қауіпті инфекциямен істейтін ең біріншіден ә, ә, осы Айкенбаев институтында бар осындай жұмыс жасалды және де денсаулық сақтау ұйымдарының денсаулық сақтау министрлігінің басқаруымен ә, қазіргі таңда олар да осы ә, науқастарды емдеу және оларды қарау осындай протоколдарын жа, жасап отыр және де денса... қазір біз ә, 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 залал дезинфекция препараттарының қорын құрып барлық аумақтарда ә, және де осы ә, ә, апта, аптаның ішінде біз ә, ә, басқа да ведомстволармен осындай жаттығу ә, жаттығу семинарларды өткіздік оған ә, ә, ішкі істер министерліктің ә, мамандары және де кеден, ә, кедендің мам ә, кеденде істеп мамандар қатынасты бізде шеқара шекара мамандары да қатынасты және де барлық осы барлық осы денсаулық сақтау саласында істеп жатқан істеп жатқан дәрігерлер де қа қатысты бір сөзбен айтқанда ә, біздің дәрігерлер ә, ондай жағдайға дайын дейсіз ғой қазір біз әрине біздің дайындығымыз дайындығымыз бар қазір неге десеңіз біз диагностикаға даярмыз біздің дәрігерлеріміз осындай йретенөт өтті өтті сондықтан ә... Ә... әрине осындай ә... науқастар түскен кезде олар диагностика жасау біледі екіншіден олармен жұмыс жасап жатқанымыз ол өз өзін қорғауын керек мысалы міне мынау қолайсыз елдерде төрт жүзден астам медицина қызметкерлері қаза тапты қаза қапты міне америка құрама штаттарында медбике қайтыс болды жарайды енді мына аурудың сипаттарғандай. қандай мысалы үшін ауырып адам ол қайдан білет өзінің эбола жаңа вирусын жұқтырған? иә мынау эбола вирусының ең қиындығы қиындығы осындай емдейтін дәрдермектердің дәрмектердің жоқтығы вакцина да жоқ вакцина да жоқ жоқ вот мысалы конго қырым қызбасын алсақ оның емдеу дәрісі бар мысалы денгині алсақ ол емделеді мынандай өлім жітімге жет, жет, жететін пайызы тіпті төмен деп айтуға болады ө, біздің деректеріміз бойынша мысалы қазіргі таңда біз эбола өб, вирус ауруының өлім жітімге жітімге жететін пайызы тоқсанға дейін жетеді мысалы Өлің шалдыққан адамның тоқсан тоқсан 90... пайызы қайтыс болады бірақ ә, қазіргі таңда міне дүниежүзілік денсаулық сақтау ә, министрлігі көмек көрсетіп жатыр өздері де ә, мынау проблемаға бас бұрыпжатыр ә, өлім жітім деңгейі елу пайызға жетті елу пайызға ә, сондықтан ә, әрине былай бұл мәселеге ә, бұл мәселеге, ә, мәселеге күрделі осындай ә, алдын алу шараларын жүргізу керек ә, екіншіден ә, осы елдерде денсаулық сақтау жүйесі өте нашар оларда афика елдерін айтып ә, Айтып тсызғойайтыпғой ә, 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 денсаулық сақтау жүйесі өте нашар ә, дәрігерлердің медицина қызметкерлердің жетпеушілігі екіншіден олардың осындай ә, эпидемиологиялық ә, режимнің Ө, сәттерін білмеуі Ө, білмеуі оларда біз, ә, бізде сияқты ә, эпидемиология қызмет тіпті жоқ тіпті жоқ сондықтан ә, қазір мынандай ә, ә, көріп отырмыз қандай кем, ә, кемшіліктер бұзушылықтар анықталып жатыр сол арнайы осындай эпидемиологиялық жүйе жүйесінің жоқтығына байланысты вот екіншіден үшіншіден тағы айтқым келеді халықтың осылай ә, гигиеналық деңгейі өте төмен өте төмен ә, телевизордан көріп жатырмыз көр санитарлық елді мекендердің санитарлық жағдайы сосын осындай гигиеналық білім жағынан төмендігі ә、әр әрине осындай қиындықтарды тұқызы жатыр жақсы енді мына адам болғаннан кейін жүріп тұрады жүріп тұрады жұмыс бабы бойынша мысалы үшін жаңағындай мемлекеттерге жұмыс бабымен де бару мүмкін болмаса басқа да бір туристік сапармен баруы мүмкін сол кезде біздің азаматтарымызға сол ауруды жұқтырмас үшін не істеу керек ең біріншіден әрине сақтану жолдары бар ма жұмыс бабымен бару үшін қазір мынау жолды тіпті басқа кезеңге бәрі қазіргі таңда эпидемиологиялық жағдай түзетілгеннен кейін со, сонда бару керек ал бар, барсаңыз әрине эпидемиологиялық жағдайды оны сақтау керек ең біріншіден таза ә, су ішу керек кездейсоқ ә, соқ орындарда тамақтану қажет жоқ кездейсоқ соқ орындарда әрине ә, орындарда тоқтамау керек сосын олардың ә, сол мемлекеттердің ұлттық тағамдарына пайдла пайдаланбау керек және де осы ө, жеке басты гигиенасын сақтау керек ең біріншіден ол қол жуу кейбір кезде осындай ө, ауру адамдардың қасында болмау қоғамдық орындарға жиі жиі бар, бар, бармау керек ө, сондықтан ө, ө, осындай жағда, жағдай аурудың симптомдары шығып жатса ең біріншіден ол кенет дене қызуы көтерілуі 38-39 градусқа дейін және де ә, бастың тамақтың іштің ауруы бұл еттердің ауруы ә, құсуы өте құсуы дәре осындай симптом, симптомдары шығып атқан кезде әрине ә, дәрі, ә, ең біріншіден дәрігерлерге жүгіну керек ал ә, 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 әрине осы ең біршіден осы қазіргі таңда көп деген мынандай қолданылатын қалтаға салатын ә, кожный антисепти, антисептик yeah. антисептик дейміз алуға болады обработка ә, жасау үшін сосын ә, бұл ауру менің білуімше жануарлардан адамдарға көшеді иә иә ең біріншіден жануарлардан ә, ол оның ішінде маймылдар ә, жарғанаттар ә, арқылы түсіп жатыр бірақ ә, бұл жақтың әлі эпидемиологиясы дұрыстап зерттелмеген бізде мынандай терминдар бар резервуар дейміз қазір түсінбейді сол тасымалушы осы инфекцияның тасымалушы кім таратылушы кім резервуар кім таратушы әлі дұрыстап бекітілмеген жоқ сондықтан міне біз ең біріншіден осы инфекцияның таралу жолы ол осындай контактны бытовой ә, путь дейміз сондықтан қарым қатынас жолы ең, ең бірінші орында ә, сондықтан ә, міне айтып отырмыз ә, көбінесе сұрап жатыр ауа жолымен таралама, маиә тарал, yeah. таралмай ма? ә, эбола вирусы ауа жолымен таралмайды бірақ ең қауіпті осылай түшкіріп жатқан жөтеліп жатқан адамдар неге десеңіз ә, мынау ә, тамшы сілекейлермен вирус осындай әрине таралуы мүмкін жағуы мүмкін таралуы мүмкін ең бірінші осыдан болады осыдан сақтану керек Осында адамдар болса олар әрине перде олардан алыстау жүру керек жақсы рахмет жандарбек мұхтарұлы менің білуімше сіз ә, қазір осы біздің бағдарламамыздан кейін астананың әуежайына барып сол тағы да бір оқу жаттығуларын өткізесіздер иә қазір ісіңізге сәттілік тілеймін өкінішке орай бағдарламамыздың уақыты аяқталып қалды студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз құрметті көрермен қауым студия қонағы болған біздің еліміздің бас санитарлық дәрігері жандарбек бекшин